Қараусыз қалдық. Ростов ауылдық округіне қарасты үш ауыл тұрғындары биліктің назарын талап етуде. Ауылды ауызсу, дәргер мен жедел жәрдем жоқ, жолдар шұрық тесік. Бір кездері бұл ауылдар бүкіл облыста азық-түлікпен қамтамасыз етіп отырған бай да қауқарлы ауыл болған. Вот наша бочка. Получается. В ней насос находится. Вот станция. Закачиваем воду на роднике в бочку. Привозим домой и поим скот. Қызыл Нива тұрғыны Надежда Брянцеваның айтуынша, суға жету бір нәубет. Бақша суару үшін күніне 2-3 рет барып келу керек. 3 күн бұрын олар ауылға су өткізді, бірақ қысым жоқ. Тіршілік нәрінен тарыққан тұрғындар шағымдануда. Ростов пен Қызылжарда тек тұзды су. Питьевую воду нам... Ауыз су шағымымен облыс әкіміне талай жүгіндік. Таза ауыз су береміз деп талай уәде берді. Бірақ әлі тұзды су тұтынып отырмыз. Стелуі керек тас жолда тоқтап тұр. Ростовта дәретханасы болмаса да клуб бар. Үш ауылда бірде-бір балалар алана, бірде-бір медициналық пункт жоқ. Жедел жәрдем Қарағандыдан жедел жете алмайды. Кешіккесін науқастарға уақытылы жәрдем көрсете алмайды. Су деген мәселе оны істеп береміз деген ол жоқ, скорый жоқ. Скорыйда шопер жоқ. Шопер 60 мың теңге төлеймін дейді, 60 мың теңге ешкім шықпайды. 60 мың теңге деген аз. Ол тұр ауырған кісі болса қалаға өзіміз жеткіземіз. Қарағандыдан әкім айтқан бүткін істейміз, жырғатамыз, үйтеміз, бүйтеміз деген жоқ. Ростовта аграрлық колледж жабылды, автобустар жоқ, ал такси Ростовкаға дейін 4 мың, Қарағандыға 7, аудан орталығы Ботақараға 16 мың сұрайды. Әкімдікте жедел жәрдем мәселесі аудандық ауруханамен талқыланғаны айтылды. Мәселе жүргізушінің жоқтығында, мардымсыз жалақыға тілек білдірушілер жоқ. Чтобы забраться у нас в акимат, нужно стар... Біздің әкімдіктің өзіне күрі 1000. Сатыларын көрсеніз таңғалас. Әкімдік құрып кетпей тұрғанда оны қалыпқа келтірсе дейміз. Тағы 1-2 жылда құлауы әбден мүмкін. Жол мәселесі де айтарлықтай. Үш ауылда тек жарты көше ғана асфальтталған. Ростовкадан шығар жолдың өзі көз қуантпайды. У нас в общей сложности, если мне память... Қателеспесем, 15 мың шақырымға жуық жолға асфальт төсеу қажет. Биыл бөлінген қаржыға Корнеева көшесінің жартысын асфальттай аламыз. Ростовкада ауыз су осы жылы уәде етілген. Олар ұңғыманы бұрғылап үлгерді. Қазір оған электр желісін тартып жатыр. Қызылжарда да су құбырының құрылысы жүріп жатыр. Биыл пайдалануға берілуі тиіс. Әкімдік ғимараты туралы әлі нақты шешім жоқ. Егер колледж ғимаратын аудан балансына берсе, көшу мүмкін дейді Төлеген Іргебаев. Сюжет эфирге дайын болғанша, мердігер 20 тамыздан бастап Қызыл Ниваға жол жөндеу басталатыны жайлы хабардар етті. Ауыз суы жоқ ауылда ауыз толтырып айтар мәселе жеткілікті. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, Бесіншарна.